ән салшы Майра, тамсаншы Майра, есіміңді ел білді, атағың алты ғұрлыққа әйгілі болды. Тек ән салшы Майра, қазақтың Майрасы. Опера 16-шы ғасырдың соңында Италияда пайда болған өнер түрі. Бірақ ол кезде бұл операға тек қана аристократтар жиналатын болған деседі. Жалпы опера сөзі итальян тілінен аударғанда еңбек ету, жасап шығару дегенді білдіреді екен. Ал бүгін біз бір күн бағдарламасында осы опера үшін жанын салып еңбек етіп жүрген керемет әнші Майра Мұхаммед қызының бір күнін айтпақпыз. Өнер адамының бір күні, сіздің бір күніңіз қалай өтеді? Апыр-сапыр мен өтеді. Шынымен де әуелі бір күннің қалай тез өтіп кететінін кейде сезбей де қаламыз. Таңертең мысалы 7:30-да тұрамын. Содан кейін Айданың таңғы асын беріп мектепке шығарып салып, мектепке әке салып кетеді машинаменен. Содан кейін сағат 8:30-9:00-ға дейін жарты сағат классикада джаз музыкасын тыңдай отыра өзім таңғы асымды ішемін. Жолдасымда келеді Айданы апарып тастап. Содан кейін ары қарай шабыс басталады енді. Репетиция бар, телевизионный жаңағы съемкаларым бар, одан қалса жазу, сызу, компьютердің алдына отыру, театрдағы репетиция, жаңа қойылымға болмаса жаңа операға дайындық, одан қалып жатса кешкісін концертке барып үлгіресің, әріптестерімнің концерті болмаса бір маңызды концерттер, өзіме қатысты операға болмаса классикалық. Одан болмай жатса қазақтың тойы бітпейді ғой. Сол тойға барып, бір әнімізді айтып, құттықтап, дос жарандардың, туыс туғандардың. Сөйтіп, кешкі сағат 10-10:30-да үйге асыға-ұсыға келіп, сол беті қолды жуа салып, қайтадан жатып, сондай бір күннің қалай тез өткенін сезбейді қаламыз. Өмір сондай арпалыс-арпалыс деп өтіп жатыр. Арпалыс дейтіні оның өнерге тым адалдығы. Ол өзінің де өзгенің де бойындағы жасандылықты бірден байқайды. Өз образы өзінің көңілінен шықпаса, көрерменнің де көңіл пернесін баса алмағаны деп есептейді. Сондықтан шығар, ертелі кеш уақыты дайындықта өтеді. Көрермен және сахна, киелі сахна деп тек айтылмайды ау. Ол талай сахнаны бағындырды. Италияда, Парижде, Америкада, Қытайда, айта берсе, әлемнің әр түкпірінде өнер көрсетті. Бірақ сахна біреу, ол киелі. Сондықтан әр шыққан сайын қобалжиды. Әр әншіге оңай емес. Паваротти айтқан сияқты, мен сахнаға шығардың алдындағы осы қобалжуды дейді. Өзімнің дұспаныма да неғылғым келмейді дейді, тілегім келмейді дейді де, бір сондай жаман әсер. Әрине, бірінші рет сахнаға шыққан кездегідей сондай қобалжиды. Бірақ мынау тәжірибе, көп жылдан бергі сахнадағы жүрген нелерім бәрі өзімді тоқтатуға, өте жаңа қатты саспауға, өзімді-өзімді ұстауға сол опыт дейді ғой енді, тәжірибе көмектеседі. Біз операны бекзат өнер дегенімізбен оның табиғатын толық түсінген жоқпыз. Біз тек сахнадан әдемі киінген, қалың бояу жағылған, даусы зор әншілерді көреміз. Бірақ сәл шегініс жасасақ, опера әншісіне бұл сахнаға шығудың өзі оңайлықпен келмейді. Әншілердің бос уақыты жоқ, жаңа спектакль басталғаннан ақ маза кетеді. Берілген рөлді сомдау, өзге тілде жазылған ұзын сонар мәтінді жаттау да оңай емес. Тарихи қойылым кезінде ойнайтын кейіпкеріңнің жан дүниесіне енесің. Оның қылықтары, көзқарасы, мінезінде дауыс пен эмоцияға салып, көрерменге жеткізу, нанымды шығару әртістің міндеті. Партнерінің музыкасын тоже бірге жаттаймыз, потому что ол қай жерін айтып кеткенде сен қай жерін алып кетуің керек. Сондықтан не только өзіңнің партияң, басқа партияларды, мысалы, жаңа ең соңында 3-4 адам, анау бір сөз, мынау бір сөз, «Я, сен қайда кеттің, мен қайда барам, неге үйттің, мен өлтірем», соның бәрі кімнен кейін, кімнен кейін, қай сөздер, өйткені біз Италия тілін нағыз түсінбей жаттап айтқаннан кейін, сондықтан әрбір партнердің музыкасын қай жерде демалатын бәрін бірге оқисың. Сондықтан өте қиын, сондықтан опера деген сөздің өзі труд деген сөз ғой, еңбек деген сөз. Мен ойлаймын, оны өте дұрыс айтқан, нағыз еңбек қой.
содан кейін сол жаныңды жеп қалған бәрін. Айтады ғой, бір опера айтқан кезде бір вагон, екі вагон көмірді түсіріп шығарған күш кетеді деп. Сондықтан біз бір түнді айтқанда 2-3 килограммды запросты тастаймыз. Опера айту үшін дауыс маңызды ма, әлде актерлік шеберлік пе? Біздіңше екеуі астасқанда ғана нағыз өнер туындайды. Майра Мұхаммед қызын көрермен іздеп жүріп көреді. Майра орындайтын партияларға билет те табылмайды. Өйткені Майра дәл осы талаптардың үдесінен шыға алатын бірден бір тұлға. Әсіресе сахнаға шыққанда арқасы қозып, залды жандырып жіберетін ерекше қасиеті бар. Көзі қарақты көрермен мұның бәрін байқайды. Жұлдыз деген осындай болса керекті. Сахнада өзімді жақсы жағымнан сол рольдердің нағыз қандай образ екенін көрсеткім келді. Ал өмірде мен қарапайым халықпен ешқандай артықшылығым жоқ. Ешқашан өзімді жұлдыз деп ойламаймын. Енді сыйлап фотоға түсіп сөйтіп жаса, әрине одан асқан бақыт бар ма? Бағдарламаны түсіру барысында Майра әнші бізді сенбі күні театрға шақырды. Жо-жоқ, опера тыңдауға емес, театрдың ішкі өмірін көрсетуге. Өзі де асығыс, жүгіре басып бізді әдемі ғимараттың ең төменгі бөлмесіне алып кірді. Бұл театрдың ішкі кухнясы, яғни өз шеберханасы болатын. Әртістердің барлық киімі осында тігіледі. Майра апай тігіншімен де, дизайнермен де емен жарқын әңгімелесіп, өзі сомдайтын кейіпкері Елизаветтаның өмірін айтып жатыр. Тарихи образ жасау оңай емес, әр деталь сөйлеу керек. Тіпті сол замандағы патшайымның төгіліп тұрған көйлегін тігу үшін киім аталар арнайы Италиядан алдырылады. Егер сол рольді жақсы сомдап, халық сені жақсы қарсы алып тұрса, ол костюмнің 20-30 килограммын да ұмытып кетесің. Бірақ бір жағынан әрине кедергі болады. Қазіргі кездегі сахналық киімдер қыстық жаңа ішіне түйе жүн салып, сондай сырма шапандарменен қара терге түсіп айтатын кездер болады. Ана күнгі Дон Карлос операсында үстіндегі маржанмен бүкіл тастарменен бәрін қосқанда бір 20-30 килограммдық көйлектерімізде болды шапандар. Киім дайын болғанша сахнаға, ондағы декорацияға бой үйрету керек. Әртістер абыр-сабыр дайындықта жүргенде сахна жақта да бейне бір құрылыс жұмыстары жүріп жатады. Опера деген ондаған, жүздеген адамның ұжымдасқан еңбегі. Дәл қазір Дон Карлос операсына деген қызу дайындық жүріп жатыр. Біздің әртістер сахнаның сыртында киініп жатса, сахнаның бер жағында міне қазір шеберлер өздерінің жұмысын атқарып жатыр. Бес ғасыр бұрынғы патшалар сарайын алақандай сахнаға сыйдыруда оңай емес. Астана опера ашылғалы бері әйгілі туындыларды сахналау барысында шетелден маман шақыруды үрдіске айналдырған. Декорация жасайды, жарықтандырады, дыбыс қояды. Басты партияларда да италиялық әртістер ойнайды. Бәлкім түсінбеген жұрт айтар, бұл ақшаны далаға шашу деп. Бірақ осындай мамандар арқылы біз өз ішіміздегі мамандар легін қалыптастырамыз. Міне айларға созылған дайындық аяқталып сахнаға шығар сәт келді. Грим, шаш, сахналық образ, іштегі арпалыс. Театрда әр әртістің өз бөлмесі бар, тіпті ол жерде де дайындық жасайтын жағдай жасалған. Біз тігіншілер қолынан көрген киім мүлде басқа сипатқа ие болыпты. Расында орта ғасырдағы патшайым образы. Әрине қара терге түсетін де жөні бар, киімнің өзі 20 келінің ар жақ бер жағында. Сөзімді ұмытып қалмайын, етегіме шалынып қалмайын, шашым тарқатылып кетпесін. Сахнаға шығар алдында бәрі уайым, бірақ бір сәт уайымын серпілтер, жанына жарық сыйлар жандар кіріп келгенде, ол бәрін ұмытады. Сәлем, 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 сә
Все, теперь мама алға, да? Қандай жарасымды сыйластық, жолдасы Ақсан қыздары Аидан сабақтан алсала театрға құстай шыққан. Майрасын қолдау үшін. Біз жас кезімізде жолдасым чемпион болған кезде мен оның бүкіл жағдайын жасадым. Ол кезде мен жаспын, 18-19-20-дағы. Сонда мен оның шашпауын көтеріп, бүкіл қалаларға барып, спорт әлемінде солармен бірге жүріп, бірге қолдадым. Енді қалжыңдап айтып отырмыз, ендігі кезек менікі деп. Сондықтан қазіргі кезде жолдасым енді спорт балеттегілердің бәрі ерте пенсияға кетеді ғой зейнетке. Сондықтан бір жағынан өзінің бизнесі бар, бір жағынан сол маған көмектесіп, жаңа дегенде үлкен-үлкен кештер болғанда, үлкен опера болған кезде арғашан менің жанұям, менің тірегім. Әкесі мен қызының қолдарына орап ұстап алған тамақтары да бар. Өйткені әншіге зор дауыс керек. 3-4 сағат сахнада жүгіріп-жүріп ән салу оңай емес. Тілшіні тілі асыраса, әншіні дауыс асырайды. Сондықтан дауысына да ерекше күтім керек. Әншілердің бәрінде бір мұғалімдерде көп сүретін кісілерді ән айтатын жоқ. Бәрінде фарингит, ларингит, бронхит дегендер уже жабысып қалған да. Біздің кәсіби ауруларымыз былай айтқанда. Мысалы, кешеден алдың күннен бері мына сахнадағы шаң тозан көтеріліп кетті ғой. Адам көп, хор көп, неше жүз адам сахнада. Сол мынау фарингеттің ең үлкен жауы да шаң тозан. Сразу қонады и ісіп қалады тамағы. Барымды салып, дәрігерге барып, оның үстіне мынау адам міне бір ай бойы күні түні дайындық жасап отырмыз, иммунитетім түсіп кетеді. Әлің қалмай, қуатың бітіп, сол кезде любой кішкене ғана бір тұмау, кішкене ғана біреу түшкіріп қалса, соған ауырып қалып жатамыз. Майра Мұхамедқызы сахнаға шығады десе, билеттер сол күні таусылады. Кез келген спектакль аншлаг болады. Әншіге бұдан асқан бақыт бар ма? Бұл құрмет бұл мадақ оңайлықпен келген жоқ. Кейде өмір жолына қарап отырып ойланады. Қайда жүрсе де қайнаған еңбек, жанды жеп рөлге кіру. Шыңжанда туды, Бейжіңде оқыды. Атанаста өнердің ауылынан қыздарын түсінді, қолдады, демеді. Майраның өнеріне қалың ханзуда қызықты, біздің қыз деді. Қазақ енді тәуелсіздігін алып жатқанда Майра Мұхамедқызы Қытай Халық Республикасында аты дардай әншеді. Бірақ ол кезде Қытайда опера бағытында өнер көрсету дамымаған. Елге келді, жай ғана Майра болып келді. Кеңестік мектептің корифейлері Қытайдан келген қызды бірден қабылдай қойған жоқ. Тіпті қабылдағысы келмегендер де болды. Сол себепті өмір ғана емес, өнер күрес дейді. Біздің әрбір жүріп тұрысымыз, әрбір сахнаға шығуымыздың бәрі кішкене күрестен басталған үлкен күрес. Бірақ мен ешқашан өзіме мынау менің қарсыласым болмаса мынау деп ондай ойлаған жоқпын. Мен әрбір коллегімді, әрбір өнер адамдарын өзімнің бір сахнадағы жаңағы бір қазаннан тамақ жеп жатқан адам болғаннан кейін бәрін сыйластықпен, құрметпен қарадым әртістеріме. Енді қиынның бәрі артта қалған сияқты. Адамның өзінің талпынысы болса, арманы болса, ешкім саған кедергі бола алмайды. Қайта сенің маңайындағы сол конкуренция, маңайындағы сол қызғаныш сені одан да тез арманыңа жеткізеді, сені тез артыңнан итеріп тұрады. Мен сол қызғанған, сол маған кедергі болған адамдарыма бүгін рахметімді айтамын. Қазақстан келгенде маған бәрі феномен деп сондай ат берді. Өйткені ойбай Қытайдан бір қыз келді, керемет екен дауысы деп, оның үстіне келе сала мен Вердидің реквиемін айттым. Сол реквием айтқан кезде енді бүкіл газет журнал бәрі шулап, енді Қытайдан бір қазақтың қызы келді, керемет екен дауысы деп, сондай бірден мына өнер адамдарының арасында бір кетті. Еңбегінің арқасында атақ абыройдан кенде болған жоқ. Бірақ тәуелсіздіктің алғашқы жылдарында қазақтың азаматы деген төлқұжат ала алмай 2 жыл жүргені бар. 2 жыл мен қатты бір сондай күйзелісте жүрдім. Сол кезде түсіндім босқынның қандай болатынын, қандай қиын екенін. Өйткені сені Қытайдан шығып қалғасың, Қазақстан әлі сені қабылдаған жоқ. Сонда қорқыныш бар да, Қазақстан қабылдамай қойса, Қытай алмай қойса, мен қайда қалам деген сондай бір мен соңғыдан кейде мына босқындарды телевизордан, хабардан көрем ғой. Ана елге көшіп барады, мына жерден қашып келе жатқандарды көргенде сол үрей әлі бар да, сондай қандай
қиын. Өз елің, өзің жерің болмаған деп. Қалайын десе азаматтығы жоқ, кетейін десе ата-бабасының кіндік кескен жері. Осылай әр сәрі күйде жүргенде тағы бір қызық оқиға болды. Тарихи кезеңнің қойнауында өзімде осының бір бөлшегі отырғаныма Аллаға мың шүкіршілік айтып отырып ішімнен. Ал енді сізді алғаш рет танығаным, сізді менен танысқаным Қытайдың президенті жаңағы Чжан Цземин келген кезде Қытай әншісін айтатын Қытай әнші бар ма деп іздеу салған кезде аға мен іздеп біреулер таныстырған болу керек, осындай бір қыз бар деп. Соныменен сол кеште мен Қытай әнін айтып сізбен алғаш рет таныстым. Мына жағымда Чжан Цземин отырды, мына жағымда сіз отырдыңыз. Сөйтіп Чжан Цземин сұрайды маған: "Саған қанша жыл болды?" дейді. Мен ойлаймын, мен біреу таныстырған болар Қытайдан келген екен деп. 2 жыл десем, "Ой, Нұрекең, сіздердің қазақтың қыздары қандай керемет, 2 жылда Қытайдың тілін керемет игеріп алыпты. Менің шахайский акцентім бар" деп. Содан сіз айтып отырсыз маған: "Біздің азаматтықты алдың ба?" деп. Мен айттым: "Ой, аға, 2 жыл болды, қайдан алатынымды білмей. Оны мен берем ғой" деп. Сөйтіп мен тағдырым сол кеште сізбен танысқанымның арқасында, сізге сол Алла Тағаланың маған берген талантының арқасында мінекей бүкіл армандап жүрген, бүкіл қазақтың арқалап жүрген сондай бір армандарының бірінің бағы менің басыма қонды. Азаматтық алды, бір жапырақ қағаздың құнын сол кезде түсінді. Азаматтық деген ұғым арқасына және бір жүк арқалады. Енді ол қай елге барса да Қазақстан атын шығарады. Қазақтың әншісімін дейді. Майра өнерде тұсау болмайтынын көрсетті. Атағы әлемді шарлады. Дәл қазір келем десе кез келген ел құшағын ашып қарсы алатынын да біледі. Мен Францияда 7 жыл жұмыс істедім. Сол кезде франциялықтар бәрі маған Францияның азаматтығын алыңыз, өйткені сіз әлемдік деңгейдегі әншілер, мынандай халықаралық паспорт болу керек сізде. Халықаралық, және Франция, Европаның азаматы болсаңыз, одан да тез ұшасыз деп. Бірақ мен елбасына сөз бердім. Мен осы Қазақстанның азаматы болып мәңгі қаламын деп. Сондықтан сол сөзімде тұрдым. Ешқандай басқа елдің азаматтығын. Америкаға бардым 2005 жылы, мысалы Плачи Доминго шақырды. Сол кезде де олар мына контрактпен шынымен де мына қиын финансовый жағындағы кейбір шешімдер. Өйткені Еуропаға басқаша төлейді, Азияға басқаша төлейді контракт бойынша. Заңдары сондай. Сондықтан онен кейін налог өте биік. Мен сонда табысымның 65% сол елдің жеріне тастап келесің. Өйткені 25% үкімет алады налог. Өйткені сен барып айтқаның үшін сенің орындағы бір француз жұмыссыз қалды деген сөз әнші. Сондықтан 25 оған, 15 өзіңнің агентіңе, 10% жаңағы пенсионный фондқа, 10% тағы бір неменің жаңағы қауіпсіздік бір немелеріне, сондайларға кеткенде бір 60-70% кетіп қалады. Сонда қолыңа бар жоғы аз ғана ақша тиеді. Сондықтан олар айтады, сіз Европаның адамы болсаңыз, сіздің қолыңызда Европаның азаматтығы болса, онда сізге 100% қайта награда етеді дейді. Мен айттым, рахмет. Мен тек ақша үшін емес, сахнада айтқан әрбір өнерім мен үшін тарих дейді. Әншінің әлі атқарар шаруасы көп. Болдым, толдым демейді. Мәңгі ән айтпаймыз ғой деп қазір менеджмент саласына оқып жатыр. Кітап жазып та жатыр ғұмыр баяндық. Қытай қазақтарында еліміздің музыкасына қатысты мол мұра қалды дейді. Өте көп. Оның үстіне менің әкем Мұхаммед Абдықадырұлы Қытайда қазақтың мың әні деп, мың күйі дейді ғой, сол сияқты мың қазақтың халық әнін, жоғалып кеткен сыбызғы туралы, сыбызғы сазы деген кітаптары шықты. Сол қазақтың 100 әні, мың әні 2 том болып 500-500-ден шықты. Сол бізге ең үлкен асыл мұраның өзі сол. Сондықтан соның ішіндегі әндерді айтып, әзір 50 әнді Құрманғазымен жаздым. Енді 50 ән очеретімде тұр. Алла Тағала жаңағы бір жақсы адамдар бір спонсор болып жатса, қолым жетпейді соған. Көп атқаратын жұмыстар бар. Бірақ қазіргі кезде өте қиын спонсор табу. Соның барын елге әкелсем дейді. Әттең уақыт, әттең қаржы. Қазір әнмен қатар бала тәрбиесіне де көп көңіл бөледі. Қытайдың тамаша мақалы бар екен: "Жауыңды мұқалдам десең, балаңды тәрбиеле" деген. Әлеуметтік желідегі парақшасында да қызын, отбасын жиі салады. Шынайы, тап-таза, қарапайым. Жарқ еткен образ, жарқыраған күлкі. Әлде, әлде, ақтөбім, менің балам, ай, құрқа,
ойнамаған рөл кемдегем. Аида болып жылады, Елизавет болып махаббат жауынына келді. Виолетта болып отқа түсті. Ол Париждің Гранд Операсында өнер көрсеткен тұңғыш және әзірге жалғыз қазақ. Оның образдары шынайы, көркем. Оны әлем мойындады. Бірақ қазақ шыны қашанда Майра. Ағажай Алтай деп қазақтың тасқа жазылмаса да, жаспен жазылған тарихын мұңлы даусымен әлемге жеткізген тарихи тұлға Майра.